Маңғыстаулық қос дзюдошы Азия ойындарынан жүлделі оралды. Оңтүстік Кореяның Чонбу қаласында ардагерлер арасында өткен жарысты екі балуан күмісті жеңіп алды. Ел қоржынына қос медаль салғандарды жанкүйерлер әуежайдан қошеметпен күтіп алды. 4 жылда бір өтетін айтулы додада 25 спорт түрінен 10 мыңға жуық спортшы бақ сынаған. Олардың 39-ы дзюдошылар. Солардың бірі Берік Майлыбаев. Өте жоғары деңгейде өттім. Бірінші шыққан қарсыласым кореялық болды. Оны жекелей қойып ұтып алдым. Ақтоны екінші айналымда қазіргі 10 чемпион дейді ғой. Сол жүменге екеуміздің ұпай санымен тең болғандықтан тағы да дополнительный до гол скорды көрісіп сол күресті ұтып алдым. Жарыс өте үлкен деңгейде болды. Маңғыстаулық ардагер дзюдошы Қазбек Қартмағанбетов 73 келі салмақта финалға дейін сүрінген жоқ. Алғашқы белдесуінде алаң қожайынан басым түссе, екінші айналымда отандасымыз Астана қаласының спортшысын таза жеңген. Ақтық сында оңтүстік кореялық балуанға есе жіберген. Физически дайын, кішкене моральный, кішкене қобалжу болды, себебі үлкен додаға бірінші шығып жатқаннан кейін қобалжу болмаса, алай дайындалуға болады екен, дайын болып бардым жалпы. Азия ойындарына дейін ақтаулық балуандар бірнеше іріктеу жарыстан өткен. Алдымен шағын аудандар арасында үздік шығып, кейін қалалық біріншілікте бақ сынаған 100-ден астам спортшы Әлібек Қосымұлын еске алуға арналған ардагерлер арасындағы дзюдодан облыстық біріншілікте жүлдені сарапқа салған. Іріктеуде үздік шыққандар ғана халықаралық жарыста өнер көрсеткен. Ардагерлер арасында дзюдо күресі тек Қазақстанда емес, бүкіл әлем бойынша дамып жатыр. Сол себептен біз осы қазақ елінде де осы спортты дзюдо күресін көтергіміз келеді. Соған жұмыстанып жатырмыз. Дзюдошылар аздаған үзілістен соң жаттығуға қайта кіріспек. Өткені қазан айында Біріккен Араб Әмірліктерінде ардагерлер арасында әлем чемпионаты өтеді. Спортшылардың ендігі межесі сол болмақ. Ақсындар Табылды, Нұрсұлтан Нұржанов, Дидар.